Ал енді студиямызға келген қонағымызбен таныс болыңыздар. Шақырайық ендеше. Шынар Жұмабай. Шынар Жұманбай, косметолог әрі. Қош келдіңіз, Шынар. Дәрігер. Қайырлы таң. Косметолог келген кезде біздің көрермендеріміздің де сұрақтары көбеюі мүмкін. Өйткені бірқатар сіздердің егер көкейлеріңізде жүрген сауалдарыңыз болса, косметолог ханым біздің қонақта отыр, тікелей қоңырау шалып сұрақ қоюларыңызға болады. Сонымен Шынар ханым, енді косметология деген жалпы енді Гүлбаршынға өте жақынырақ тақырып деп ойлаймын. Өйткені қыз келіншектердің бет күтімінің өзі деген бір ғылым ғой жатқан. Иә. Сондықтан алғашқы сұрақты сіз қойыңызшы. Кейінгі кезде мен сізге қарап отырып мен бір нәрселерді сұрап көрейін. Жоқ, олжас, қателесесің. Кейінгі кезде ер азаматтар да ден қойып жүре бет күтіміне. Жалпы статистика бойынша әйелдердің 65% жаңа орта жастан асқан әйелдердің 65% және көбіне мынау. Жоқ, мен бұл жерде пластикалық операцияларды айтып отырмын ғой. Мен де соны айтып отырмын. Ер адамдар да солай ма? Пластикаға кейінгі кезде біздің ер азаматтарымыз ден қойып жүр, иә? Қарай, осы жайында айта кетсеңізші өзіңіз. Қазір косметология медицинасы деп айтайын, өте жақсы дамып келе жатыр. Енді біз білеміз, әлем бойынша Корея бірінші орында тұр ғой. Біздің де жақсы мамандарымыз сол жақтан бәрін үйреніп, көріп. Қазір 50-50, 50% әйел адамдар баратын болса, ер азаматтарымыз да қазір косметологияға да жүгінеді. Қанша жастан бастап ер азаматтар? Енді мен көңілі толмайтын, енді өзіне көңілі толмайтын адамдар. Біріншіден сахнада жүрген кісілер деп айтайын да. Актер болсын. Жоқ, косметологқа жүгінетін ер азаматтардың жас мөлшері қаншада қазір? Негізі біз егер де проблемаға қарайтын болсақ, бұл жерде алдымен адам шағымданып келеді косметологқа. Не үшін келеді? Шағымдан. Терісі майланады. Терісінде бір жаңа бөртпелер пайда болады. Жалғастырамыз қазір. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, сауалын тыңдап алайық. Содан кейін осы тақырыптарға да жалғастырайық. Қайырлы таң, сіз эфирдесіз. Сәлеметсіз ба? Алло. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба? Шынар ханымға сұрағым бар еді. Ал, жақсы. Шынар ханым, мен сұрайын дегенім, егер мысалы мен косметолог болғым келсе, маған біріншіден қай жерге барып оқуым керек, не үйренуім керек, немесе сізден сабақ алуға бола ма деген сияқты курстарым. Рахмет. Иә, бұл сұраққа негізі косметология саласында жоғарғы медициналық білімі бар. Бұл медицинадан оқылады ма? Жалпы медицинадан оқылады ма? Иә, медициналық білімі бар, одан кейін орташа білімі бар мамандар косметология саласында жұмыс жасауға құқылы. Бірақ қазір біздің енді жаңағы, қалай деймін, курстарды өтіп алып, жаңағыдай эстет косметологтарды көп. Енді ол кісілер... Арнайы дәрігер мамандығы жоқ жандар, иә? Бірақ барлық процедураларды жасамаса да, мысалы, жай аппаратпен жұмыс жасап, эстет косметологтар массаж жасау арқылы, сонда процедураларды жасауға мүмкіншіліктері бар. Жақсы, түсінікті болды. Бұл сұраққа енді жаңағы тақырыптарға да жалғастырайық. Өзіміздің тақырыпқа қайтып оралайық. Сонымен ер азаматтардың жас мөлшері қандай жүгінетін косметологқа? Проблемамен келетін уже 13 жастан басталады. Ол ана бизнеске байланысты шығар. Проблема. Бұл жерде әжім жоқ, 13 жастағы балада. Басқа қандай мәселе болуы мүмкін? Меніңше безеу шығар. Безеу болуы мүмкін. Иә, осы проблемамен көп келеді. Айтпақшы, безеу демекші, осы безеудің шығу неден ол? Осы 13 жастағы балалар әсіресе көбірек шығады. Шетіншек балаларда, иә, қыздар. Бұл косметологияда ең үлкен проблемалардың бірі болып есептелінеді. Бұл несі дұрыс емес деген сөз баланың? Тұқым қуалайтын ауру болып есептелінеді біріншіден. Егер де баланың әкесінде болса, міндетті түрде балада ол қайталанады. Әкесінде болса, анасында болса, енді бір 30% ғана кездесіп отырады, қыз балада пайдалы болуы мүмкін. Ал енді әкесінде болса 100% ба? 100%. Ол қызда да, ұлда да әкесінен беріледі. Сосын, екінші проблема ол дұрыс күтімнің болмауы. Бізде мысалы
ата-аналар 11 жастан балаларын алып келгенде бізде бұндай болған емес. Менің басымда бұндай өмірі болмаған. Бұл қайдан пайда болды? Жоқтыртып алды ма деп қорқып айтаттар мысалы. Енді бізде экологияға да байланысты. Адам ағзасының қай жерінен дұрыс еместігі бетке безеу шығу. Жоқ, бұл жерде сіз қараңызшы, терінің майлылығында болып тұр. Бірінші проблема. Майлылығында? Бұл ана іш құрылысқа қатысы жоқ қой, ә? Іш құрылыс ол асқазан, бауыр, ішек, қосымша, біз енді орысша сопутствующий ауруларды айтамыз ғой мысалы. Гастрит, жаңағыдай, басқа да асқазан ішек жолдарында аурулар болса мысалы. Ал енді біз көбіне енді оқушы кезде енді болады ғой, енді безеу шығып жатады ұлда да қызда да. Сол кезде бұл әлгі баланың дамып жатқан кезінде жаңағыдай организмде сондай өзгерістер болып жатқан кезде гормондық жағдай, гормоналдық құбылыстардың даму кезінде пайда болатын аурулардың бірі. Енді осы жас жеткіншектерде пайда болған безеуді дер кезінде емдеу міндетті ме, жоқ әлде ол өзі жас ұлғая келе тоқтай ма? Өздігінен бұл тоқтамайды. Қазір өршіп жатыр. Бізде балалар не істейді? Фастфудты өте көп жейді. Кока-коланы, газированный жаңағы сусындарды көп ішеді. Тәттіге өте қатты құмар. Сосын гигиенаны сақтамайды. Мысалы да, енді терлеп келіп футбол ойнап келген бала бірінші тамаққа отыра қалады, қолын бетін жумайды мысалы. Кейде да осындай жағдайларда болып жатады. Гигиенаның болмауы. Осындай-осындай проблемалардың әсерінен осы кезде безеу шыға бастағаннан әлгі сығып бастайтын бір болады ғой, шыдай алмай тисіп қояды. Үйде өздері күйдіреді, үйде жаңағы бәле бәтердің бәрін жағып, аптектен бәрін алып, солай самолечениемен де айналысатын адамдар бар, бірақ ол асқындырады. Сығу дұрыс емес қой? Сосын біз сығамыз. Бірақ сыққаның да өзінің бір правиласы дейміз ғой, бір тәртібі бар. Қандай ол тәртіп? Түбімен. Мысалы, бала енді ол беткі қабатын алып қойады, ішінен ол инфекция енеді ол жерге. Инфекция енген стрептококковый инфекция болсын, және инфекция тарай бастайды. Қан арқылы жайменен тарай бастайды. Сол жерде көбінде менің байқауым бойынша, енді безеудің шығатын жері ол түк бар жерде, шаштың орналасқан жері, сол жерлерде өте жиі кездеседі. Өйткені ол жерде шаштың түбінен фолликул дейміз ғой, фолликулдардың қабынуына. Бетке шыққанда бұл қайықтағы шаш енді, мұна маңдайға шығып жатады. Ол жерде қандай шаш бар енді? Бұл жерде сальны железа дейміз ғой. Біздің терімізде тер асты май қабатта сальны железалар орналасқан. Осы бездер бізде негізі ылғалдылықты беріп тұратын функцияны атқарады. Кейде бұл терісі жаңағы аралас, я болмаса комбинированный дейміз, я болмаса майлыға өте бейім терілерде бұл өте көп мөлшерде бөліне бастайды. Сондықтан да сол салдардан болып кетуі мүмкін. Енді қазір емдеудің бір түрі пайда болды ғой, лазермен емдеу. Күйдіруге жата ма, және оның қандай пайдасы бар ма, зияны жоқ па? Негізі безеудің дақ қалмай ма? Иә, безеудің тақырыбында мен сіздерге айта кетейін. Бұл жерде ең өзі стадиямен бөлінеді. Мен қазір экраннан фотоларды көрсетіп, сіздерге түсінікті болу үшін айтып өтейін. Фотоны көрсетсеңіздер. Иә, біздің редакторларымыз фото көрсетсеңіздер. Ең асқынған түрі бұл уже 4-ші стадия болып есептелінеді. Қандай? 4-ші стадиясы. Соңғысы ма? Иә, соңғысы. Бұл жерде біз қарап отырмыз, гиперемия ол біріншіден қызару, бөртіп шығады. Сондықтан бұл жерде бір емес, бірнеше зақымданған жерлер. Мұрында да пайда болады, маңдайда да, бетте де, иекте де, құлақтың арты, құлақтың іші бүкілі осындай безеумен қаптай бастайды. Енді бұл балаға да, және ересек адамға да, әйел адамға да бұл өте үлкен стресс. Жақсы, түсіндік. Енді шығуын есін білдік, жаңа майлықтан екен білдік. Енді шыққан бала жалпы жазылама бұл безеу дейтін нәрсе? Сіздер оны қазір медицинаның қалай енді оған? Енді бұны емдеу жолы да ұзақ. Бұған өте үлкен төзім керек. Жас өспірім балаларды аналары, әкелері алып келген кезде айтамыз, сіздерге баладан ең бірінші қолдау керек. Өйткені олар, мысалы, мектепте оқып жүрген балаларда бірінде болса, бірінде болмайды, мысалы, да? Қасында отырған құрбысында безеу болмаса, өзінде балада комплекс пайда болады. Сондықтан кейде аналар айтады, ой, косметологқа барма, ол құртады, ол бүйтеді, ол сүйтеді. Сөйтіп, үйде жаңағы бала өзі тональный креммен жаба бастайды, қыз бала әсіресе. Сол тональный кремдерді жағу арқылы осы тері негізді тыныс алу қызметіне қатысады ғой. Сол кезде біз теріні бітеп тастаймыз. Содан ол жерде тағы бактерия пайда болады, сол жерде жайменен инфицироваться етіп, қабыну процесі
өрши бастайды. Жаңағы көрсеткен стадия ол уже өршу кезеңі. Бұл жерде енді антибиотикті де пайдаланамыз емнің барысында. Қышқылдарды да пайдаланамыз. Мысалы, салицил қышқылы осы акненің ең тиімді емі. Қандай дәрігерге жүгіну керек ең бірінші? Бұл жерде біз жалғыз дерматолог, косметолог емес, бұл жерде гастроэнтеролог та, эндокринолог та, эндокринолог, гинеколог та бұл жерде жұмыс жасау керек. Өйткені бұл жерде барлығымыз жан жақты зерттеу арқылы, лабораториялық зерттеу арқылы, алдымен маған келген кісіні, жаңағы ер адам болсын, әйел адам болсын, бала болсын, демодекозға жіберем. Өйткені біздің терастымызда жаңағы клещ дейміз ғой, ол жаңағы қазақшасы қалай болады, подкожный клещ. Сол жаңағы құрттың пайда болуы да енді. Терінің астында. Терінің астында. Ол осы майлы терінің астында жата береді, осы майлы терінің сөлімен қоректен көбейе бастайды. Ал майды қалай енді азайтамыз енді терінің астында? Сол косметологиялық процедура, үйдегі күтімі арқылы, бетті гигиеналық. Тамақтану арқылы дұрыстап реттеуге бола ма? Майлылықты азайту үшін? Әрине, бұл жерде ең үлкен рөлді тамақтануда атқарып тұр. Жаңағы айтып жатқан фастфуд, қуырылған, майлы, ашы, тәтті деген тамақ. Енді біз өстіп айтамыз ғой, жаңағы қуырылған тамақ деген жемей қойған дұрыс, майлы тамақты жемей қойған дұрыс, бірақ ең енді біз үйреніп қалған өмір бақи үйін туғаннан сондай тамақ ішіп келе жатырмыз. Қуырылған тамақты кім жек көреді? Майлы тамақты кім жек көреді? Біз жаңағы айтамыз, бірақ соны жейміз ғой біз енді. Жеп келе жатырмыз туғаннан, көзімізді ашқаннан. Қалай қоямыз оны енді біз? Бұл жерде диета ол уақытша диета, өйткені мына жаңағы өршу даму кезінде шамалы сол диетаны ұстау арқылы енді өмір бақи ананы жеме мынаны жеме деп шек қоя алмаймыз ғой. Қуырдақты қалай жемейміз? Картошка қуырып қалай жемейміз? Жейміз ғой, бірақ балаға өсіп келе жатқан жасөспірімге осы тамақтарды фри мысалы қуырылған картоп. Оны өте зияны өте көп. Яғни көшеден фастфудты алуды азайту керек. Енді жаңа лазер жайында айта кетіңізші. Сосын енді безеуді емдеген бір бөлек болғанмен енді безеуден кейінгі пост акне деген қалып бар. Сол жағдайды емдеу өте қиын. Бұл жерде қызару пайда болады. Қызарудың астында бізде тері асты жаңағы тамырларымыз өте әлсіз болады да, теріден көрініп тұрады. Өмір бақи ол адамның беті қызарып жүреді. Жаңағы моншадан шыққан сияқты мысалы енді суықтан ыстыққа өтсе, ыстықтан суыққа өтіп бетінде қызару пайда болады. Сосын тыртық. Енді ең ауыр түрі осы тыртық деп өзім есептеймін. Бұнымен әлі де күресіп келе жатырмыз. Қанша жерден лазерлық техниканы пайдаланбасақ та бұл тыртықты жазу өте қиын. Жалпы тыртықтан арылған жандар бар ма? Бар. Бар. Енді қазір күз мезгілінде, қыс мезгілінде біз пилингтарды бастаймыз. Мысалы жаңа пилинг дегеніміз қышқыл. Бетке қышқылды жағу арқылы сол кезде бізде жаңағы тыртықтанып қалған тікендеріміз өлі ткань ғой, сол қышқылдардың әсерінен жұмсара бастайды. Бұл жерге тағы мезотерапияны қосамыз, өйткені мезотерапияның көмегі өте зор. Ол жұмсақ қылады жаңағы тыртықтардың несін. Сіз айтып отырған сөзіңіз аузыңызда, сіз айтып отырған процедуралардың барлығы бір әйел затына арналған сияқты. Бірақ осының барлығын ер азаматтар қолданса болады ғой? Ер азаматтардың барлығы келеді. Енді бұл айтады да, күннен зақымданды деп жатады, күннің жаңа ультра көлген бірдеңесі өтіп кетті деп жатады. Әсіресе мына күздің күні, радиациясы жоғары дейді. Осындай нәрселер бар ма негізі? Бар. Біздің теріміз... Ал керісінше күнге шығып қалсаң әлгі балаға мысалға витамин жетпей жатады. Д витамин жетпей. Негізі... Бала кезіңде. Өскен кезінде шықсаң, одан зиян көреді кезің. Не болды сонда бұл? Негізі күн ол бізге қазір терімізге ең зиян фактор болып есептелінеді. Күн ба? Ол күнге шыға берейік, бірақ қорғанып шығайық. Қазіргі кезде SPF жаңағы факторлары бар, кремдер бар. Күннен қорғайтын кремдер. Кепка бар, шляпы бар деген сияқты да енді. Жалпы қорғанған дұрыс сіз. Бұл енді сіз айтып отқан нәрсенің бәрі қалалы жерде ғой. Енді ауылда, поледа жұмыс істеп жүргенде қайдағы крем? Шөп шауып жүрген жігітке қаяқтан ол қорғану? Кетпенмен жаңағы шаруалар, диқандар жұмыс істеп жатқан кезде қайда крем? Олар нағыз күннің астында жұмыс істейтін адамдар.
Олар былай байлап қой керек шығар, ең болмағанда барамын. Жақсы енді. Бұл сұрақ негізі бір бағдарламаның аясына сыймайтын сұрақтар. Сондықтан енді қымбатты көрермендер, сіздерге осындай тақырып енді өздеріңізге қызық болатын болса, ары қаратай өздеріңіздің жеке ізденушіліктеріңізбен осы косметологияға кіріп, мамандарға барып кеңес сұрап, ары қаратай өздеріңізді қажетті сұрақтардың жауабын табуларыңызға болады. Ал енді Шынар ханым, сіз біздің студияға келіп, аз кем сұрақтарымызға жауап беріңіз десе, көп-көп рахмет.